Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Есім Нақыпбақчан, Шымкент қаласы. Бүгін 11.07.2024 жыл Шымкент қаласы. Мына байқасаңыздар, Арғынбеков көшесінің бойы. Мына жерде мына Ижемедің қасы. Арғынбеков көшесі 2. Мына осы жерде Қазақ Телекомның бірнеше мынандай нелері қадалған. Қазақ Телекомның мына. Алайда бұл жерде қазақ тілінде көрінбейді. Мына жерде тек қана орыс тілінде болып тұр. Осылай мына. Екінші жағынан да орыс тілінде болып тұр. Мына жағында да орыс тілінде болып тұр. Ал қазақ тілінде көру үшін бұлай қарай айналу керексің да. Сосын барып кабель қазба деп қойғанда. Мына. Қазақ Телекомның осы неге мынаны қазақ тілінде жөндеп жасамағансыздар? Құрметті Қазақ Телеком. Мына қараңыздар, мынау жолдың бойынан келе жатқан кезде, мына жолдың бойынан келе жатқан кезде бұлайынан орысшасы көрінеді. Жолдың мына бетінен келе жатқан кезде, мына екінші жағынан келе жатқан кезде орысшасы көрінеді. Ал қазақшасы көрінбейді, бірақ тек қана қазба деген ғана арт жағына қаратып қойған. Бұл бірінші қадам мынау. Енді шамалы жер жүретін болсаң, осылай жүріп келе жатасың. Осылай жүріп келе жатасың да. Мына жерде де дәл сондай, мына келе жатасың. Мына жолдан көрінетін жағында тек қана орыс тілінде тұр. Мына Қазақ Телеком орыс тілінде тұр. Ал мына беттен келе жатқан кезде, мына екінші жағынан, көшенің екінші жағынан келе жатқан кезде, мына бұл жағынан да орыс тілінде көрініп тұр. Мына охранная зона деп қойыпты. Ал қазақшасын бірақ жазу бар, оның өзін көрінбейтін қылып істеп қойған. Мына әрқашанда әрдайым қазақ тілі екінші орынға қойып қояды. Біраз шамалы жүреміз, тағы да алға қарай. Шамалы жүреміз. Мына Сыбаға деген кафе деп қойған. Сыбағаның қасында тағы бір қада бар. Осылай жүріп келе жатқан кезде, мына кабель не копать дегені орыс тілінде көрініп тұр. Ашық, анық көрініп тұр орыс тілінде. Ал екінші жағынан жүретін болсақ, мына қарама қарсы бағытқа жүретін болсақ, охранная зона деген ашық, анық көрініп тұр. Ал қазақ тілінде бұлайынан айналып тұрып өту керек, айналып өту керек. Одан кейін барып көрінеді, бірақ мынау орысша жазылғанмен қазақшасы сәйкес келмейді екеуі. Яғни орыс тіліне басымдылық берген, қазақ тілінде жоқ. Міне жолмен өтіп бара жатқан кезде адамдар міне көрінбейді. Екінші жағынан да көрінбейді. Айналып жүріп барып көресің. Онда да сәйкес келмейді мынау жазулары. Яғни мына жерде 3 қада көріп тұрмын. Үшеуінде де Қазақ Телеком тек қана орыс тіліндегі жазуларды бер қаратып, көше жағына қаратып көрсетіп қойған. Ал қазақ тіліндегі аудармасы бір ғана сөзді ғана аударып жазған, оның өзі көрінбейтін қылып жасап қойған. Мына құрметті Шымкент қаласы, құрметті мынау Шымкент қаласының әкімшілігі, тілдер басқармасы, сіздердің назарларыңызға осыны ұсынамын. Осыны өзгерту керек. Мына бүкіл Шымкентті қалалық қай жерге осындай қойдыңыздар? Бүкіл мына Шымкент қаласында, мегаполисімізде барлығын қазақ тіліне өзгертуіңізді сұраймын және талап етемін.
Қазақ Телеком Шымкент қаласы бойынша, Түркістан облысы бойынша. Назарларыңызға рахмет.